Эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Теміртаудың жанындағы Ақтау кентінің халқы үйіміз біртіндеп қирап жатыр деп дабыл қағуда. Ауылдан 1.5 шақырым жердегі ғылыми өндірістік кәсіпорында күніне 3-4 рет жарылыс болады екен. Қаламыздағы тозығы жеткен балалар алаңы қашан жөнделеді? Ауланы қадағалауға кім жауапты? Майқұдық ықшам ауданында 2 жылдан бері құрылысы аяқталмай қойған нысан тұрғындардың наразылығын тудырды. Белгісіз мақсатта қазылған шұңқыр кімдердің жұмысы? Теміртаудың жанындағы Ақтау кентінің халқы үйіміз біртіндеп қирап жатыр деп дабыл қағуда. Өйткені ауылдан 1.5 шақырым жерде ғылыми өндірістік кәсіпорын күніне 3-4 рет жарылыс жасайды екен. Кесірінен жылда жөндеуден өткізетін баспаналарының қабырғалары құлауда екен. Бұдан өзге ақтаулықтар 20 жылдан бері жол мен жарық ғазабында тартып келеді. Бірінен соң бірі биліктен көмек сұраған Бұқараның бүгінгі базынасы көп. Ең әуелі олар арық таппай үйлеріне кіре бастаған сумен 2 айдан бері арпалысып жатқандарын айтады. Жертөлелерде әлі кеппеген. Топан су ауылға наурыз айында келсе де шенділер су сору жұмыстарын жүргізбеді деп ашынады халық. Үйімізге қарасақ, мен астымда мына су көрді. Ана 2 қоматан ас су үйім. Әкімге де талай айтпай жүрмін, жағдайымыз талай айтып келгенбіз. Ешкім іштеңе деп жауап бере алмайды. Жай ғана қойылды. Табиғат апатынан оңбай опық жеген халық жарық пен жолға да 20 жылдан бері жарымай келеді екен. Жылына бір рет төбесін көрсетер әкімнен қайыр көрмеген соң ақыры шұрық тесік жолдарды өз қаражаттарымен жамап, қараңғы түнекте жүруге де үйреніп алдық дейді. Бұдан бөлек ақтаулықтар жақын маңда жарылғыш затты сынақтан өткізетін алаңнан да зиян көріп отырмыз дейді. Өйткені әр жарылыс кезде жер асты дүмпулері болады екен. Салдарынан тұрғындардың үйлері сілкініп, қабырғалары жарылып, дуалдары қисаятын көрінеді. Олар тіпті соңғы кездері баспаналарының терезелеріне шыны салмайтын болған. Өйткені бәрібір кезекті сынақта сынып қалады дейді. Жарылғанда үйдегі люстрамыз бәрі қозғалады, қабырға жарылады. Оның үстінен өзі дымқыл тартып атқан үй мына судан. Бұрынғылары, былтырлар бұндай болмаған, биыл міне қаткүндей судың сыр сүйдің іші. Ал сынақ өткізетін алаң Ақтаудан 1.5 шақырым жерде орналасқан. Сырты қоршалып, тіпті қауіпті аймақ деген белгісі де тұр. Интерин компаниясына тиесілі бұл алаңда әскери емес өндірістік заттар шығарылады. Бірақ басшылары қандай да бір мағлұмат беруге құлық танытпады. Ал әкімдіктегілер жарылғыш затты тексеруге арнайы комиссия құрылғанын айтады. Ол зауыт 50 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Жер Бұқаржау ауданына қарасты. Қазір тұрғындардың шағымы бойынша тексеріс бастадық. Не болса да соңын күтейік. Сондай-ақ халықтың бар шағымы назарымызда деген шенділер әзірге мемлекеттік бағдарламаның біреу де Ақтауға әлі жетпегенін жасырмады. Сондықтан жолды түзеп, жарықты тартайын десе, қаражаттың жоқтығы қолбайлау деп әдеттегі сылтауды үйіп төкті. Ал халықтың үйін қиратып, төбесін ортасына түсіретін жарылыс сынағына тексеріс нәтижесі тек 2 аптадан соң белгілі болмақ. Гүлназия Мерханқызы, Жаслам Ақылбеков, Бақтияр Оспанов, 1 қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы оңтүстік шығыс ықшам ауданындағы балалар ойнайтын алаңның жағдайы мәз емес. Алаңдағы әткеншектер мен сырғанақтар қирап, барлығы бұзылып жатыр. Ата-аналар тозығы жеткен алаңнан балаларымыз зардап шеге ме деп алаңдай. Бұлмайысқан темірлермен қираған әткеншектер балалардың өміріне қауіп төндіруде. Әсіресе оқу жылы аяқталып, нағыз асыр салып ойнайтын шақта балалар ауласының сиқы осындай. Бұған наразылық ата-аналар алаңды ретке келтіретін жергілікті билік өкілдері қайда қарайды деп мұңын шағуда. Мұндағы әткеншектер сырғанақтар мен өзге де балаларға қажетті құрылғыларды тұрғындар жөндеп беруді талап етуде. Алаңның жағдайы өте нашар. Әткеншектер мен сырғанақтарды жөндесе екен. Өмірғазы Кенжебеков бұл алаңға 2 немересімен жиі келіп тұрады. Таза экологиялық ағаштан жасалған ойын алаңын сапасы көңілімізден шықпайды дейді. Еңбектеген баладан еңкейген қартқа дейін аула үлкен әрі жақын болғандықтан келмеске амалдары жоқ. Осыны дұрыстап қараса, байқап жүрсе, иесі болса дегенді дұрыс көремін. Жергілікті тұрғындар кешкі және түнгі уақыттарда ойын алаңына ересек адамдар мен студенттер келіп, алкогольді ішімдіктер ішеді дейді. Балалар ауласының қоқыс алаңына айналғанына қынжылады көпшілік. Ал мұндағы тәртіпті қадағалайтын органнан жауапты жергілікті тұрғындар түгілі өзімізде ала алмадық. Ажар Молдашева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1 қараған телеарнасы.
Бүгін облыс әкімшілік аппаратының жиналысында бірнеше мәселе қарастырылды. Атап айтқанда, мектеп түлектерінің ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындығы, халықты еңбекпен қамту, табиғи ресурстарды тиімді пайдалану бойынша сала басшылары баяндама жасады. Жиын барысында жоспарлы міндеттер бекітіліп, түйінді түйткілдерді шешу жолдары талқыланды. Өңірімізде маусым айының 3 мен 7 аралығында түлектер ұлттық бірыңғай тестілеуден өтеді. Оған тиісті дайындықтар аймақтағы барлық аудан қалаларда жүргізілуде. Биыл 7492 оқушы мектеп бітірмек, оның 5242-сі сынаққа қатысады. Аймағымызда білім-ғылым саласында едәуір жетістіктер бар. Оқушылар олимпиада мен ғылыми жұмыстарды қорғауда алдыңғы орындардан көрініп жүр. Дегенмен, ауылдық жердегі білім ошақтары мен қаладағы қазақ сыныптарының білім сапасының төмендігі, 12 жылдық бағдарламаның уақытша тоқтатылғандығы да ел назарында. ОБТ тапсыруға 15 арнайы орын белгіленген. Олар 5 жоғарғы оқу орны мен 10 мектеп осы шараға атсалысуға дайын. Тиісті жерлерге бейне камералар мен ұялы байланысты өшіруге арналған құралдар орнатылды. 6 ғимаратта тікелей трансляция көрсетіледі. Аудан қала әкімдері де бар жұмысты бақылауда ұстап отыр. Келесі қарастырылған мәселе облыста жұмыс берушілермен 2607 меморандум жасалған. Нәтижесінде 2296 адам шара аясында еңбек етуде. Келісімшарт билік пен жұмыс берушілер және кәсіподақ аралығында үш жақты орындалады. Биыл 89 адам жұмысқа тұрып, 92 адам қысқартуға ілікті. Жұмыскерлердің қысқартылуы Шет ауданы мен Теміртауда көбірек кездесуде. Сондай-ақ Приозерск ауданындағы ресей кәсіпорындарында келеңсіздіктер орын алған. Жұмыспен қамту бөліміне биыл 67 адам өтініш берген, оның үшеуі жұмысқа тұрды. 9-ы қоғамдық еңбекке тартылды. 10 адам мекеменің ұсынысынан бас тартып, 27 адамды еңбекпен қамту жалғасуда. Сонымен қатар табиғи ресурстарды реттеуге байланысты 2014 жылы 1108 жоба жасалған, оның ішінде 986-сы қабылданды. Шара аясында азайып бара жатқан даламыздағы киіктер мен оңтүстік өңірде сексеуілдерді өсіру, өндіріс қалдықтарын өңдеу жобалары қолға алынуда. Ағымдағы жылдың 1-90-ында 2015 бағдарлама ұсынылып, 150-і қолдау тапқан. Облыс әкімі сала басшыларының пікірін тыңдап, аппарат жиын өзі түйіндеді. Міне, өздеріңіз біліп отырсыздар. Мемлекеттік қызметкерлер арасында өзіңнен баста деген акция басталды. Онда әрбір қызметкер қоғамда өзін ашық ұстап, халыққа жақындығын көрсету қажет. Сол шараға атсалысуды бәріңізге тапсырамын. Жиын соңында аймақ басшысы барлық шенеуніктерге тапсырма беріп, белгіленген шараларды жүзеге асыру қажеттігін ескертті. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Османов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Алда жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Профиль Галвин. Морозостойкий, надежный, прочный. Белгісіз мақсатта қазылған шұңқырға жиналған су майқұдық тұрғындары үшін үрей тудыруда. 12-ші ықшам ауданда орналасқан терең шұңқырды күзетуден шаршаған олар жергілікті шенділердің жұмысына наразы. Бала өміріне алаңдаған қарашаның жан айқайын тыңдап қайтқан тілшіміз тарқатады. Үш жылдан бері жалғасып келе жатқан мына құрылыс не басталмай, не бітпей халықты әбігерге салуда. Аталмыш іспен айналысқан үшінші компания бұл жолда жұмыстарын аяқсыз қалдырды. Бұрын бұл шұңқыр қоршалып тұрған болатын. Үш күн бұрын белгісіз біреулер қорған болып тұрған қоршауды алып тастапты. Жергілікті әкімдік мән-жайды өз көздерімен келіп көргенмен көмек қолын созуға асығар емес. Балдар ойнайды, барлы мусордың барлығын осы жерде тастайды. Ешкім убирать етпейді. Мына жақ қарасаңыз вообще жол да жоқ. Тіземізге шемір қоя жағы лай кешіп жүреміз. Көпшіліктің айтуынша осы жерге 2013 жылы тұрғын үй тұрғызылуы тиіс болған. Кейін автотұрақ, ал үшінші кезекте не салынатынын да білмейміз дейді. Ата-аналар ашық қалған шұңқырға балаларымыз құлап жүрмесіне кім кепілдік береді деп жанталасуда. Себебі құдыққа жақын маңда мектеп пен балабақша орналасқан. Бүгінде түзету жұмыстары жүргізілуде. Ақшаның құнсыздануы өткен жылдың ақпан айында өткендіктен баға жағынан келеңсіздік болмайды. Бұның алдында үш мердігер компанияда тендер ұтып алып, жауапкершілікті ұмытып кеткен. Тіпті біреуіне қылмыстық іс те қозғалған. Балаларын алаңдап ашу шегіне жеткен тұрғындар, егер де оқыс жағдай бола қалса, келеңсіздікті ешкім де түзете алмайды дейді. Сондықтан олар ақордаға шағымдануға бекініп отыр. Аяжан Дәулетбай, Жасұлан Мақұлбек, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Сарыарқа технопаркінде нәзік жандар арасында бизнесті өркендетуге арналған шеберлік сынып ұйымдастырылды. Ауылдық елді мекендерде кәсібін жаңа бастағандарға 14% жеңілдікпен несие алуға жеңілдік жасалған. Ол несиенің 10% мемлекет төлейді. Аталмыш шараны өткізуге іскер әйелдер қауымдастығы, Даму қоры, облыстық Нұр Отан партиясы филиалдары мұрындық болды. Шеберлік сыныбына 40-қа жуық азаматша қатысты. Олар тәлімгерлердің дәрісін ынтамен тыңдап, өзара пікір алмасты. Тренингке қатысушылар бизнесті қалай жүргізу, тауар айналымын арттыру сияқты түрлі сұрақтарға жауап алды. Мереке Қазбекова мұнда Атасу кентінен келген. Болашақ кәсіпкер құрылыс компаниясын ашып, үйдің қабырғасын тұрғызатын материалдарды өндіруді жоспарлауда. Әзірге жобасы жасалған құрылыс материалдары Қазақстанда жоқ дейді Мереке. Бұл теплоблоктың кереметтілігі, бұның облицовкасы осының ішінде, еще облицовкасы под мрамор. Ондай облицовка бізде Қазақстанда жоқ. Және де ішінде пенополистирол бетон. Ғимараттарды салғанда бір ақ рет кладка жасайды, болды. Ішінен штукатурка жасалмайды. Өте дүзу, геометриялы жаңағы формалары дүзу. Ішінен тек қана шпаклевка жасап, краскалап, бой клейлік деген болады. Белсенді қыз-келіншектер аймағымызда жетерлік. Барлық жоспарланған жобалар қызықты, өте құнды. Дегенмен оны жүзеге асыру қажет. Әйел адамдар аймағымызда тігін цехын, аспаздық бизнестерін ашып жұмыс істеп келеді. Бүгінде 150 отанасы мемлекеттен көмек алып, кәсібін дөңгелетуде. Бизнес тренинг Нұр Отан партиясының қолдауымен атқарылды. Осы семинар аясында біз мемлекет тарапынан қандай көмек бар екенін айтамыз. Және де қалай бизнес планды құруға болады, сонда мәселелерді айтып шығамыз. Басталатқан жаңа бизнеске қолдау көрсету, ақпараттық шараны жүргізу. Бизнес ашып кәсіпкер болу үшін велосипед жасаудың керек жоқ. Ең бастысы дұрыс жоба ойластырып, оны іс жүзінде қолдану. Әрине қолға алған шаруа бірден оңай жүріп кетпейтіндіктен біраз еңбектенуге де тура келеді. Орта және шағын бизнесті екінші деңгейлі банктер мен стартап жобаларын қолдау қоры қаржыландыруда. Мемлекет қолдап отырған мүмкіндікті пайдалану кәсіпкерлер үшін де тиімді шара. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымыздағы қазақ-түрік лицейінің 8 түлегі ұлттық бірыңғай тестілеуден босатылды. Олар жоғары жетістікке жыл бойы жасаған ғылыми жобаларының арқасында жеткен. Оқушылардың қандай жұмыстар жүргізгені келесі бейнематериалда. Ұлттық бірыңғай тестіден босатылғандар қатарында Әлия Амангелді де бар. Ол жыл бойы есту қабілеті нашар жеткіншектерге ағылшын тілін үйретуді қолға алыпты. Бұл жауапты жұмысты іс жүзінде де қолданып үлгерген көрінеді. Ол үшін шет тіліндегі американдық үлгідегі қиын бағдарламаны бойына сіңірген, сонымен қатар шәкірттерінің есту мүмкіндігі төмен болғандықтан ол арнайы құрылғыларды да орнатқан көрінеді. Арнайы жабдықты құлақтарына таққан балалар менің іс қимылымнан аударма арқылы сөздер жаттады. Шақыртылған аудармашының да көмегі өте зор болды. Есту қабілеті нашар балалармен жұмыс істеу оңайға түскен жоқ. Дегенімен біз қазірдің өзінде бірнеше жетістікке жеттік. Оқытушылардың берген тәлімінен кейін шәкірттері әріптерді үйреніп, сөздерді еркін оқиды. Олар тіпті үй жағдайында да өз беттерімен шет тілін үйренуге дағдыланған. Оқушылардың өзге тілде сөйлеу мәнері де жоғары деңгейде. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N. Ал Әлия ағымдағы жылдың ақпан айында оңтүстік Кореяда өткен жас ғылым атты халықаралық байқауда жеңімпаз атанып, ұлттық бірыңғай тестіден босатылған болатын. Сонымен қатар байқау жеңімпазы болғандықтан Тэджон қаласындағы бизнес мектебінде 50% жеңілдікпен оқу мәртебесіне ие болды. Аймас Ағатай, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтар мәселелер осындай болды. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.